сәлем, достар! Эфирде спорттық интеллектуалды шытырман бағдарламасы. Біздің бағдарламамыз өздеріңдей талабы таудай. Мақсаты биік. Баттыл балаларға арналған. Және де сендер сияқты ақылды, білімді көрермендеріміздің барына қуанамыз. Нұрдәулет, көп созбай, ойыншыларымызбен таныс болайық. Алғашқы сайыскеріміз шапшаңда шымыр Бекзат. Сәлем, достар, менің аты жөнім Жөкен Бекзат. Жасым 9-да. Мен Балқаш қаласынан келдім. Мен үшінші кезеңге дайындығым өте жақсы. Батылда етті Әділжан. Менің атым Әділжан, 10 жастамын. Маки саласынан келдім. Шытырманда жеңімпаз болғым келеді. Ақылды да білімді Мәди. Сәлем, достар, менің атым Мәди. Мен 11 жастамын. Астана қаласынан келдім. 3-ші айналымға тек үлкен дайындықпен келдім. Ал, достар, сендер шытырманның 3-ші айналымына өттіңдер. Бар күштеріңді салып, жеңіске ұмтылыңдар. Ойынымызды бастаймыз. Мен дағды бойынша жанкүйерлер бөлмесіне барып, сол жақтан қолдау көрсетейін. Ал ендеше алға, шытырманның қызығынан қалма. Бірінші кезең – лабиринттен жол табу. Бұл кезеңде ойыншы сегвейге мініп, белгіленген бағыт бойынша жүріп отырып, лабиринттен жол тауып шығуы тиіс. Қолына арбалет алып, нысананы көздейді. Бекзат, саған бүгін жанкер боп кім келді? Әпкем. Әпкеңе жалынды сәлем. Алғашқы кедергіміз лабиринт. Бұл кезеңде барынша жылдам бол. Өйткені сенің қарсыластарың да қатарынан озып шыққан нағыз мықтылар, нағыз шабандазар. Бекзат, сәттілік. Шытырман бағдарламасының алғашқы кезеңі лабиринтте тапқырлықты таныту үшін әрине жылдам өнер көрсету керек. Міне, Бекзат дұрыс жолды тапты. Бекзат алға, Бекзат алға. Жанкерлердің жалынды қолдауы шытырманның қатысушыларын жарыс жолында жеңіске жетелейтіні сөзсіз. Ал дәл қазір Бекзат тағы да тапқырлық танытты. Өте зерек және қырағы екен. Олай болса, лабиринт бөлмесін аяқтады, енді нысанаға дәл көздеу керек. Алғане, шүріппені басқан сәтте ұшқан жебе мүлт кетті. Қал әттеген ай, сонда да жарар. Әділжан, саған бүгін жанкер болып қолдау көрсетуге кім келді? Анам. Анаңа, жанкерлеріңе жалынды сәлем. Ойының ережесімен танысың ғой? Иә. Yeah. Керемет, ендеше бастаймыз. Әділжанның аяғы алысы жаман емес. Ал, Әділжан, жолдам жол тауып шығуың әтілек естің. Және ол сегвеймен өте тамаша сырғанайды екен. Олай болса, жылдамдықты арттыруға толық негіз бар. Бәрекелді. Міне, көзді ашып жұмғанша ол мәреге жетті. Ал енді жамбату кезеңінде мүлт кетпеу керек. Белгіленген межеден тұрып осын сананы қарауылға алады. Және қарудың шүріппесін басқан сәтте ұпай ол жалады. Ух, жарайсың, жақсы нәтиже. Сайыста аяқтайтын қатысушымыз Мәди. Мәди, жанкерің кім? Анам. Анаңа, жанкерлеріңе жалынды сәлем. Сәттілік серің болсын. Әрбір спортшының немесе биік белесті бағындырар азаматтың ең бірінші басты жанкері ол анасы, сондықтан үмітті ақтау керек. Алға, Мәди, алға, Мәди, алға. Мәди сегвейді дұрыс бағытқа қойды. Және онымен сырғанау барысында жылдамдықты арттырып, мәреге апарар жолды тауып алды. Тамаша нәтиже, енді қаруды қолға алды. Енді нысананы көздеу керек. Ұшқан жебе тез кетті. Сонда да жарады. Жақсы нәтиже. Екінші кезең теңге елу. Бұл кедергі қиындай түсті. Ойыншы арқанға байланған қозғалмалы атқа мінген соң еңкейіп бір-бірінен алшақ қашықтықта жатқан теңге толы төрт қапты іліп алу тиіс. Іліп алған теңгелерді шеңберге дәл салу керек.
Үшінші айналымда теңгелеу сайысы одан сайын қиындай түсті. Қатысушыларымыз ілуі тиіс теңгелер салынған қалташа одан сайын қашықта орналасқан. Дегенмен біздің сайыскерлер ең епті, ең батыл. Сондықтан да бұл сыннан өту олардың қолынан келеді деп сенеміз. Бекзат, сәттілік. Теңге толы қоржындар өте алшақ орналасқан. Және бұл қиындыққа қарамастан Бекзат міне алғашқы қоржынды іліп түсті, және ол келесі теңгеге қол созған сәтте құрғайтпауға талпынып жатыр. Қол ұшы сырып өткен, теңге толы қоржынды осы мүмкіндікте іліп түсу керек. Бәрекелді. Және ол шеңбер қазандыққа дәл түсті. Ой, жарайсың, барынша тырыс. Міне келесі қоржынды алу үшін оң қанатқа иілген Бекзат ол жалы болды. Соңғы қоржынды дәл түсуге жақын, және оны қанжығаға байлау үшін шеңбер қазандыққа дәл түсірді. Бәрекелді. Қарайсың. Әділжан, барынша жылдам бол. Әдіс тәсілді қолдануда өте шебер және шапшан қимылдайтын Әділжан алғашқы қоржынды іліп түсіп шеңбер қазандыққа лақтырған, алайда алысқа ұшырған екен. Енді бұл жолы мүлт кетпеу керек, және өзінің нағыз шабандоз екенін дәлелдеді. Жарайсың, екеуін де дөп түсірді. Оң қанаттағы теңге толы қоржынды қатар іліп алған Әділжан өте мықты шабандоз екен. Керемет. Жарайсың, құттықтаймыз. Мәди теңгелерді іліге дайын, олай болса көп созбайық. Алға! Мәди де қарап қалмаса анық. Олай болса, жанкүйерлер тарапы қолдау білдіруге дайын отыр. Мәне алғашқы теңге толы қоржынды іліп түсті. Екінші қоржынға қол созған сәтте мүлт кеткен жоқ. Бәрекелді. 20 секундтың ішінде бұл кезең күрделі болғанына қарамастан 2-1 теңге толы қоржынды іліп түскен Мәди үшінші қоржынға қол жеткізді. Оны да шеңбер қазандыққа дәл тастады. Керемет. Ал енді басты жанкүйердің үмітін ақтау керек. Олай болса, соңғы теңге толы қоржында қазандыққа дәл түсері сөзсіз. Бәрекелді. О, жарайсың. Екі кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Әділжанда 3 секунд, Мәдиде 1 минут 10 секунд, Бекзатта 2 минут. Үшінші кезең лазер бөлмесі. Бұл кезеңде лазер сәулелері әлде қайда күрделі құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей бөлменің соңына дейін жетуі керек. Лазер бөлмесі сайысы ептілікті, жылдамдықты, тапқырлық пен алғырлықты талап ететін сайыс. Сондықтан да, Бекзат, барынша мұқият бол. Лазерлі бөлмеге аяқ басқан Бекзат алғашқы сәуледен өтті. Өрмекшінің торындай құрылған бұл лазер сәулелерінен сытылып өту барысында мұқият болу керек. Байқасаңыздар, геометриялық түсу нүктелерін бағамдап жүрген шытырманның қатысушылары өте шапшаң және ширақ қимылдауда. Бұл әрине арнайы жасақтың сарбаздарына бергісіз әрекет. Міне, Бекзатта бұл кезеңді көзді ашып жұмғанша бағындырды. Жарайсың. Жарайсың. Өтіп шықтың, сені құттықтаймыз. Әділжан, мұқият бол, абай бол, сақ бол. Әділжан жарыс жолында тамаша өнер көрсететін шытырманның қатысушыларының бірі. Міне, жауынгерлердің әдісін қолданып алғашқы сәуледен жер бауырлап өте шықты. Енді лазерлі бөлмеден өту барысында негізгі талап мұқият болу. Айналаға бақылап бір қарап алған Әділжан қандай әдіс жасау керек екенін өте жақсы біледі. Бұл тұста лазер сәулелері өте көп шоғырланған, сондықтан мұқият болу керек. Ал байқап көрейік. Расында да жанкүйерлер үнсіз бірдеммен тамашалайтын осы лазерлі бөлме
өте тартысты өтері сөзсіз. Міне тағы да сол сарбаздардың әдісін таңдап, кезекті лазер сәулесінен сытылып шыққан Әділжан бұл кезеңді аяқтады. Керемет, құттықтаймыз! Тамаша! Мәди, алға! Лазерлі бөлмеге кірген сәтте Мәди алғашқы сәуледен аттап өтті. Міне, тәуекелге барған сәт. Расында да өте күрделі әдісті жасады. Кезекті сәуледен де дәл солай өткен Мәди лазерлі бөлменің ортасына жеткен тұста бір сәулеге тиіп кеткен екен. Енді мұқият болу керек. Уақыт нәтижесі жаман емес. Ал тиіп кеткен әрбір лазер сәулесіне айып-айы берілетінін ескерсек, мұқият болу керек. Қабат деген ай. Осы тұста шын мәнінде лазер сәулесі өте көп шоғырланған дегенмен Мәди бұл кезеңді бағындырды. Жарайсың. Ай, жарайсың. Сонда да керемет. Бәрекелді. 4-ші кезең жартас. Бұл кедергінің бағыт-бағдары қиындай түсті. Қатысушы жоғары қарай тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсетуі тиіс. Бұл жолы жартастың бағыты күрделене түсті. Дегенмен сайыскерлеріміз ептілік пен жылдамдық танытып, бұл шыңды бағындырады деп сенеміз. Бекзат, алға! Жартас биігін бағындыру үшін жеңіске деген жігер керек. Ал шытырманның қатысушылары өте қайсар және қайратты. Міне, алғаш болып жартас биігін бағындыруға бет алған Бекзат санаулы сәттерден кейін бұл шыңды бағындыратынына біз сенімдіміз. Олай болса тамашалайық. Алда әлі қауіпті қызыл шатқал бар. Міне, осы үшінші айналымда жарыс жолы күрделене түскен. Кезекті сынаққа төтеп беру үшін барынша талпынып өнер көрсетіп жатқан Бекзаттың әр тұтқадан мықтап ұстап төрешілер тұрған маңға қарай жақындап келе жатқанын байқап отырмыз. Енді жартас биігін бағындыру керек. Бәрекелді. Жарайсың. Өтіп шықтың, сені құттықтаймыз. Әділжанға арнайы мамандар сақтық шараларын жасап болды. Әділжан, қанатың талмасын. Міне, еш уақыт жоғалтпастан Әділжан да осы биікті бағындыру үшін жылдам өрмелей жөнелді. Өр биікті бағындыруда ең бірінші әрине сақтық шараларымен қамтамасыз ету керек. Олай болса, еш қобалжымастан бұл биікті бағындыруға болады. Міне, көзді ашып жұмғанша Әділжан жартас биігіне жетті. Жарайсың. Керемет, құттықтаймыз. Тамаша. Мәди, жартасты бағындыратыныңа сенемін. Алға! Ал Мәди, бұл тау бөктерінің баурайынан биікке қарай ұмтылған сәттен жылдамдығын арттырып, тіпті альпинистер тәрізді шапшаң және жылдам өрмелей жөнелді. Қай тұтқадан ұстап, қай тұсқа аяқты қою керек екенін өте жақсы білет. Нағыз шебер көзді ашып жұмғанша жартас биігін бағындырды. Бәрекелді. Ай, жарайсың, сонда да керемет. Бәрекелді. 5-ші кезең аспалы көпір. Бұл сынақта ойыншыға жасырын сөз беріледі. Ол көпірдің жиегінде орналасқан әріптерді жинау арқылы дұрыс сөз құрап, аспалы көпірдің екінші жағына жетуі тиіс. Алда аса сақтықты қажет ететін аспалы көпір сайысы. Бұл жолы көпір қиындай түскен. Сайыскерлеріміз көпірден өтіп қана қоймай, жолдан шашылған әріптерден сөз құрастыру керек. Таңдай ғой, Бекзат. Қандай сөз? Бізде отан деген сөз. Бекзат, саған сәттілік тілеймін. Уақыт басталды. Бекзат әрбір азамат үшін қадірлі де қасиетті және киелі ұғым. Отан сөзін жинап, аспалы көпірді
бағындыратын болады. Олай болса, алға! Осы тұста сүрініп кетті. Ай, қабаттығын айыштың өтпес, Бекзат. Енді мұқият болу керек. Тепе-теңдікті сақтау қажет. Және ол қалған әріптерді тауып, бұл кезеңді бағындыратын болады. Отан сөзін жинады, бәрекелді. Отан! Қарайсын. Сайысты жалғастыратын қатысушымыз Әділжан. Әділжан, таңдай қой. Бізде асыл деген сөз. Әділжан, сәттілік серігің болсын, кеттік. Асыл тастан, өнер жастан деген. Сондықтан, құрметті достар, жастық шақта барлық өнерді меңгеру керек. Міне, шытырманның әрбір кезеңі біздің қатысушыларды шыңдайтыны сөзсіз. Бұл жолы шалыс басқан екен, тағы бір мүмкіндік бар. Қабаттығына ешін етпейді, Әділжан. Сонда да ойынды жалғастыра берсең болады, қанеке. Тепе-теңдікті сақтау керек. Асыл сөзін толық құрастыруға жақын, бәрекелді елді жүгіріп өтуге болады. Аспалы көпірді Әділжан бағындырды. Жарайсың. Ай, жарайсың, керемет. Жақсы нәтиже көрсет. Құттықтаймыз, асыл. Мәди қазір қандай сөзді құрастырады екен? Ала ғой. Ол бізде олжа деген сөз. Мәди, сәттілік деймін, абай бол, кеттік. Әрбір жарыста олжалы болу үшін ең басы төзімді, қатқыр, қырағы, сондай ақ ақылды болу керек. Ал міне, дәл қазіргі сәтте Мәди олжа сөзін құрастырып, бұл кезеңді аяқтау қажет. Ай, қабат деген ай. Қанеке, жолдам қимылдап отырыз. Алғашқы мүмкіндікте мүлт кеткенмен, енді осы жолы ол жалы болатынына біз сенімдіміз. Сондай ақ, әріптердің барлығын дұрыс жина білгеру керек. Бір әріп жерге сүк кеткен екен, оны алу үшін секіріп түсті. Ай, қабат деген ай, Мәди, жолдам бол. Бәрекелді. Осылай тәуекелге барып, барлық әріптерді жинау үшін түрлі шешім шығарған Мәди бұл кезеңді бағындырды. Жарайсың! Керемет, құттықтаймыз! Бес кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Әділжанда 3 минут 17 секунд, Мәдиде 4 минут 5 секунд, Бекзатта 6 минут 8 секунд. Алтыншы кезең айналы бөлме. Ойыншы айналы бөлмеге кіріп, бір минут ішінде қабырғаға жабыстырылған магнитті бөлшек бейнелерден сурет құрастыруға жет. Үлгермеген жағдайда ол төмен құлай. Айналы бөлме кедергісі. Қатысушыларымыз бір минуттың ішінде магниттік пазлдардан сурет құрастырып шығуы керек. Айналы бөлмеде қатысушыларға берілген бір минут уақыт әрине кері санақ жүйесі бойынша сырғитыны анық. Дегенмен, бұл сурет қиындыларын дұрыс қиюластыру өте күрделі. Үшінші айналымдағы ең күрделі кезеңдердің бірі осы. Сондықтан мұқият болу керек. Мәне, Бекзат, суреттегі жұмбақтың жауабын білет. Алайда, осы бөлшектерді дұрыс қиюластыру барысында уақыт жетпеуі мүмкін. Сондықтан жылдамдықты арттыру керек. Келесі кезеңде тамаша нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік бар. Сәттілік тілейміз. Ай, ештің етпес, сонда да керемет нәтиже. Бекзат, көңілгейін түсірме. Айналы бөлмеде бақсын айтын сайыскеріміз Әділжан. Әділжан, кезірек құрастыр, уақытыңды тиімді пайдалан. Жарыс жолында өте жылдам өнер көрсететін Әділжан бұл кезеңде де тапқырлық танытады деген бізде үміт бар. Сол үмітті ақтау керек. Ал арғымақ мінген шытырманның батыр балақай бейнеленген бұл суреттің бөлшектерін дұрыс жаттыру үшін жылдам өнер көрсету керек. Себебі ондағы
бояуларға аса мән берген жөн. Сонда ғана бөлшектерді дұрыс жапсыруға болады. Уақыт аяқталды. Қабет дегені. Сонда да ештен еттес көңіліңді еш сірме. Өкінішке орай Әділжанға айналы бөлменің есігі қайта ашылмады. Мәди, қазір сенің зеректігіңді сынайым. Сондықтан да пазлдарды ертерек құрастыр. Мәне, Мәдиге де бір минут уақыт беріледі. Сондықтан жылдам өнер көрсету керек. Санаулы сәттерден кейін айналы бөлменің едені жартылай ашылады. Мәне, сол аралықта бұл суреттің негізгі нобайын құрастырып үлгеру керек. Бәрекелді! Жарайсың, басты бөлшектерді тапқан тәрізді. Мәди, бояуларға аса мұқият зер салып, қарап, осы қиындыларды дұрыс қиюластыру барысында қателікке бой алдырмай, нәтижелі өнер көрсетуде дегенмен уақыт аяқталуға жақын. Келесі кезеңде жақсы өнер көрсететініне сенімдіміз. Қабет деген ай, сонда да керемет нәтиже. Өкінішке орай Мәди пазлдарды құрастыра алмады. Жетінші кезең асауды үйрету. Ойыншы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдейтеді. Соңғы сайыс асауды үйрету. Бұл сайыста да осалдық танытпайсыңдар деп сенемін. Бекзат, шытырманның асауын тұсаулап, жеңіс тұғырынан көрін. Бүгінгі жарыс жолында шытырманның қатысушылары өте жақсы өнер көрсетті. Ал енді асауды үйрету кезеңінде осы арғымақтың үстінде кім ұзақ уақыт отырады, сол жеңімпаз атануы мүмкін. Сондықтан шабандоздар дәл қазір тұлпардың тізгінін тас қылып ұстау керек. Міне, Бекзат құлап қалды. Ай, ештен етпес, жарадың. Әділжан, бар күшіңді салып, жанкерлеріңнің үмітін ақтайсың деп сенемін. Кезек Әділжанға келді. Және ол шу деген сәтте гүлей жөнелген, шыр көбелек айналып шаба жөнелген, арғымақтың жалына жабысып алған, олай болса, дәл қазір шабандоздар тәрізді. Осы асау арғымақты тырпеткізбей, ұзақ уақыт өнер көрсету керек. Бәрекелді, уақыт нәтижесі жаман емес, жарыс кезеңі сарғылт түстен қызыл түске ауысты. Енді арғымақ өзінің асауғылықтарын үдете түседі. Бәрекелді! Міне, тақымындағы тұлпардың асау екеніне қарамастан өнер көрсетіп жатқан Әділжан жақсы нәтижеге қол жеткізді. Уақыт көрсеткішін ұлғайту үшін ұтымды әдіс тәсілдері қолданып жатқан шабандоз Әділжанның шеберлігіне жанкүйерлерде қошемет білдіруде. Міне, бәйгеден оза шапқан осы сәтте Әділжанның уақыт көрсеткіші де тамаша нәтижеге жетті. Ой, бәрекелді, жақсы нәтиже көрсетті. Мәди, асаудан құлап қалмауға тырыс, тақымың мықты болсын. Кеттік! Енді Мәдидің арғымаққа қалай тұсау саларын байқап көрейік. Асауға тұсау салу үшін расында да нағыз шабандоз болу керек. Ал енді жүйрікке жайдақ мінген Мәди осы жарыс жолында жеңімпаз атану үшін ұзақ уақыт жүйрік тұлпардың тізгінінен айырылмау керек. Жарайсың, ауыздықпен алысқан асау арғымаққа бас білдіру үшін, әрине үйрету үшін шабандоздардың әдісін қолдану керек. Ол үшін тақымындағы тұлпарды тырп еткізбей ұзақ уақыт отыру керек. Нәтиже жаман емес. Жарайсың, Мәди. Жақсы нәтиже. Біздің қызықты ойынымыз осымен аяқталды. Сайыс ойыншылардың көңілінен шықты деген ойдамын. Ендеше, достар, бүгінгі доданың жеңімпаздарын анықтайық. Ойынның нәтижесін жариялайық. 6 минут.
45 секунд уақыт көрсеткіші. Бекзатта жарайсың, Бекзат. 3 минут 55 секунд уақыт көрсеткіші. Мәдиде жарайсың, Мәди. Әділжан. 1 минут 38 секунд уақыт көрсеткішімен жеңімпаз атанды. Жарайсың, құттықтаймыз. Достар, ең жақсы нәтиже көрсеткен ойыншы жартылай финалға өтеді. Қатысушыларды арнайы дипломмен марапаттаймыз. Осымен бүгінгі ойынымыз аяқталды. Спортпен шұғылданайық. Жалқау болмайық. Келесі көріскенше, шытырманның қызығын бөліскенше.